ат койдук, азан айтып, аман келди. Бизге де бир шаттанар заман келди. 12 кыздан кийин балдай болуп, шаттыңды әкең мен анаң көрді. Сен қазір бесігімді тербет дейсің, бірге толдың бізге әлі жөргек дейсің. Тіл көзден бір Алланың өзі сақтап, ақылды азамат боп ер жеткейсің деп деген. Әмин. Адам ұрпағымен мың жасайды. Осы бір аталы сөз атыраулық Сәуле Қазенованың басты ұстанымы. 18 жасында тұрмысқа шыққан ол 12 қыз бен бір ұлды дүниеге әкелген алтын құрсақты ана. Тұңғышы Әсияның ізін 11 сіңлісі мен інісі Амангелді жалғайды. Аралары 1-2 жас. Үлкені қазір 50-ден асса, кенжесі 30-да. Отағасы 53 жасқа қараған шағында дүниеден озыпты. Ұлын ұяға, қызын қияға қондырып отырған Сәуле Қазенова жолдасы тірі кезінде кілең қыз деп кемсітушілердің пікіріне құлақ аса қоймайтын еді дейді. Біз ренжімейміз, ағайын тума баяғы тағы Сәуле қыз туыватыр ма деп тағы айта береді ғой. Артына тіпті ат қоюға да ешкім араласқан жоқ, өзіміз қойып шалым екеуміз өзіміз мәз болып жүрдік. Артына тіпті шалым өзінің қыздарын ертеді алып келе береді жаңағы роддомнан. Сөйтіп енді жақсы өмір сүрдік, ешкімнен кем болған жоқпыз, шүкіріміз, жақсымыз. Бүгінде Батыр ананың Әйгерім атты 13-ші қызы бар. 25 жасында осы шаңырақтың табалдырығын аттаған келіні 12 қайынапам боларын әуел бастан ақ білдім. Көп балалы жанияға тез үйреніп кеттім дейді. Біздің екеуміздің танысқан уақытымыз сол уже 3 жылдай болып қалды. Басында естігенде 12 апам бар деп, қайынапаларым болады деп бәрін уже ойластырып ойлағанда бір сенімсіздік жағдай болды әрине. Содан кейін уже үйреніп, әрқайсымен араласып, жақсы тіл табысып кеткеннен кейін уже үйренісіп те кеттім. Ешқандай не жоқ. Қайнапаларым өте жақсы бәрі. Қазіргі заманауи деп те айтуға болады. Әкемнен айырылғанда мен 8 жаста болдым. Анам екеуі өте бақытты. Ең өмірде де айтуға болады, тату отбасы болдық деп есептеймін өз өзімді. Сондай отбасыға дүниеге келгеніме қуаныштымын. Анама өте ризамын. Бір емес, екі емес, бес емес, 13 баланы дүниеге әкеліп жеткізу өте қиын. Соған қарамастан анамыз деген еңбек етті. Әкеміз екеуі жұмыс жасап, барлық жиған тиғандарын бізге салып, қазіргі таңда енді бір-бір отбасы болып отырмыз. Апаларым деген бәрі деген керемет жандар, өте татумыз. Апаларымның сол үлкенінде бір 4 баладан, 5 баладан, өзімде көп бала анамын. Ынтымағы жарасқан 10 шағайында әлігінге бір-біріне сүйеу болып жүр. Бүгінде айранда ұйыған отбасының алтын діңгегі Сәуле Қазенова олардан бір немере, 44 жиен, 9 жиеншар сүйеп отыр.